Армысыздар, құрметті көрермен, бас ақпараттық арнаның тікелей эфирінде кезекті жаңалықтарды ұсынамыз. Студияда Динара Кунафина. АқШ-тың Монтана штатында жолаушылар пойызы рейстен шығып кетіп, үш жолаушы қаза тапты. Тағы 50 адам жарақат алды. Апат Джоплин ауылының қасында болды. Белгілі болғандай, Чикагодан Сиэтлға бет алған пойыз жолдан шығып 5 вагон аударылып қалған. Оқиға кезінде 147 жолаушы мен 13 экипаж мүшесі болған анықталды. Қазір зардап шеккендерге көмек көрсетіліп, апаттың себептері анықталып жатыр. Чилидің Икике қаласында жергілікті тұрғындар мигранттардың қоныстануына наразылық білдіріп жатыр. Олар көшеге шығып, Венесуэладан келген босқындардың шатырын талқындап өртеп жатыр. Бірақ ешкім зардап шеккен жоқ. Тұрғындар заңсыз мигранттар қаладағы санитарлық ахуалды нашарлатып, халықтың өміріне қауіп төндіреді. Сондықтан биліктен келімсектердің ағылуын тоқтату үшін тиісті шаралар қабылдауды талап етті. Соңғы уақытта Чилиге Боливия мен Перу шекарасы арқылы мыңдаған келімсек өтіп, ірі қалаларда бей-берекет қоныстана бастаған. Ал Испанияның Ла-Пальма аралындағы жанартаудың атқылауы әлі де басылар емес. Соңғы күндері тағы үш ауылдың тұрғындары қауіпсіз жерге көшірілді. Себебі жанартауда тағы бір жарық шақ пайда болып, лаваның атқылауы күшейген. Қазірге дейін елде 400-ден астам үй ғирап, жеміс алқаптары күлге айналған. Жергілікті биліктің айтуынша тұрғындар зардап шекпеген. Еске сала кетейік, өткен жексенбі күні Ла-Пальма аралында Кумбре-Виеха жанартау атқылап, апат аймағынан 7000-дай адам эвакуацияланған еді. Біз мұнда демалуға келген едік, бірақ табиғат апатынан үйге қайтуға мәжбүрміз. Барселонаға дейін ұшуымыз керек еді, бірақ әуежай жабық. Сондықтан Тенерифеге дейін кемемен жетіп, ары қарай ұшаққа отырмақпыз. Мен мұнда туғандарыма көмектесу үшін өзге аралдан келіп едім. Бірақ таудан аққан ыстық шоқтан олардың үйі жанып кетіп, барлық мүлкінен айырылып қалды. Елде індет жұқтырған тағы 2192 адам анықталды. Ең көбі Алматыда 491 науқас. Қарағанды мен Алматы облысында бір тәулікке 200-ден астам адамнан вирус анықталған. Ал Елордада 184 тұрғын ауруға шалдыққан. Енді екпе науқанына келер болсақ, елде коронавирусқа қарсы вакцинаның қос компонентін салдырғандардың қатары 6 миллион 400 мыңға жуықтады. Ал 7 миллион 500 мыңнан аса адам алғашқы дозасын салдырып үлгерген. Өзгеде жаңалықтармен жалғастырайық. Алматыда дәстүрге айналған Алматы марафон өтті. Оған 5 мыңға жуық адам қатысты. Желі аяқтар бәсекесінде бақ сынау үшін шетелден келгендер де болды. Таңғы 6-да жарыс жолына шыққан олар бірнеше қашықтық бойынша сынға түсті. Қатысушылар дәстүрлі 10 және 42 шақырымдық марафоннан бөлек скандинавиялық жүрістен де үздікті анықтады. Сондай-ақ 6 адамнан құралған командаларда жүлдеге таласты. Спорттық шараға белсене қатысып, мәреге жеткендерге арнайы медаль берілді. Мен Алматыда 5 жылдан бері тұрып жатырмын. Осы марафонға 3-ші рет қатысып отырмын. Мен жүгіруді жақсы көремін, және мұндағы көңіл күй керемет. Мұнда жүгірген сайын қуат ала түсесің. Мен жартылай марафонды таңдадым, және нәтижеме ризамын. Желаяқтар бәсекесі бүгін бас қалада да өтті. Спорттық шараға 3000-ға жуық адам қатысып бақсынады. 42 шақырымдық жартылай марафонда 18 жастан асқан ерлер мен қыз-келіншектер сынға түсті. Ал 10 шақырымға 16 жастан асқан жасөспірімдер жүгірді. Биыл Астана марафонына екпе алған желаяқтар ғана қатысты. Және қатысушыларды қабылдау ашық жүйесі арқылы жүзеге асырылды. 10 шақырымдық межені еңсерген қызылордалық спортшы додаға бір ай дайындалған. Оның жеке рекорды 29 минут 56 секунд. Осы жарысқа Алматы қаласынан, мектебінің атынан және де облыс атынан осы жарысқа келген болады.
Қатысушылардың көңіл күйі көтеріңкі, себебі былтыр іс-шара пандемияға байланысты өткізілмеді. 58 жастағы Қанат Оспанов үшін бұл 38-ші марафон. Бүгін 10 шақырымды жүгіріп өтті. Бүгін керемет сезімдемін. Дені саудың жаны сау. Марафон туралы естіген күннен дайындықты бастадым. Мен бір айда 4 рет жүгіріп, өз рекордымды орнатамын. Мысалы, 10 күн бұрын, бір күнде 160 шақырымды бағындырдым. Халықаралық марафонға қатысу құны 7500-нан 10000 теңгеге дейін болды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, 2009 жылдан бері Астана марафон қайырымдылық ұйымдарға 37 миллион теңгеден астам қаражат жинаған. Бүгінгі марафон бұрынғыдан өзгерек. Өйткені бұл жолғы бәсекеге World Athletics ұйымы қола мәртебе берді. Сәйкесінше Астана марафоны ТМД аумағында осында дәрежеге ие алғашқы марафон болды. Биылғы Астана марафоны ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орайластырып отыр. Спорттық шараға елордалық тұрғындармен қатар еліміздің әр қиырынан келген желаяқтар қатысты. Наргиз Бекмағанбетова, Аят Дүйсенбаев, Ержан Рахманбердиев, Хабар 24. Дәл осы марафонда әріптестерімізде бақ сағын еді. Солардың бірі жарысқа Хабар агенттігінің туын ұстап шықты. Медиа холдингтің веб-редакторы Еркебұлан Тілеулен 10 шақырымға жүгірді. Айта кетейік, ол осыған дейін бұл марафонға бірнеше рет қатысқан. Мен осындай ауқымды шараға қатыса отырып, өзімнің жұмыс орнымның туын ұстап шығуға мүмкіндік алғаныма қуаныштымын. Марафон кезінде әріптестердің қолдауы сезілді. Әрине, мен үшін өз рекордымды орнату маңызды болды. Бұл үлкен жеңіс. Журналистердің марафонға қатысып жатқанын қуантады. Бұқаралық ақпарат құралдарында пайдалы ақпарат неғұрлым көп болса, адамдар өз денсаулықтарына көңіл бөліп, спорттық шараларға белсенді тартылатын болады. Павлодар облысында жуырда жаңа сүт фермасы қолданысқа беріледі. Осылайша өңірдегі сүт тапшылығы мәселесі шешілмек. Ақтоғай аудандағы жаңа нысан инновациялық жоба болмақ. Құрылысы 2 жыл бұрын басталған фермаға 6 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсалады деп жоспарланған. Оның 1 миллиард теңгесі шаруашылықтың жеке қаржысы. Тауарлы сүт фермасының ашылуы желтоқсан айының басына жоспарланған. Онда тәулігіне 22 мың литрге дейін сүт сауылмақ. Жылына 6,5 мың тонна өнім тұтынушыға жол тартады. Жем азық қорын дайындап алмай, мал шаруашылығын өркендетемін деу бос әурешілік. Сондықтан мал азығы бірінші кезекте тұруы тиіс. Біз Ертіс өзенінің жағасында тұрамыз. Суармалы егіс алқаптарын енгізуге мүмкіндігіміз мол. Қазір қолымызда 3300 гектар суармалы алқап бар. Оның 900 гектарына мал азығына қажет дәнді дақылдар саламыз. Бұл өте маңызды сала. Фермерлер болашақ сүт фермасының қамына кірісіп кетті. Қазір малдың жем шөбін дайындау ісі қарқынды жүріп жатыр. Биыл 15 мың тонна мал азығын дайындаймыз. Бұл 2 жылға жететін жем шөп қоры. Шаруашылықтың құнарлы мал азығын дайындаумен айналысқанына 3 жылдан асты. Жүгерінің элиталық сұрыптарын өсіреді. Бұл сүттің сапасын жақсартуда таптырмайтын азық түрі. Зерне без сушки. Кептірілмеген дақылдың құнары сол күйінде сақталады. Мал өзіне қажет қуатты азықтан алады. Біз жүгеріні 36-38% ылғалдылықта ұраларға салып бастырамыз. Жоба мың бас сауын серге арналған. Асыл тұқымды мал басын Еуропадан сатып алу көзделіп отыр. Мал шаруашылығының ең озық технологиялар қолданылады. Малдың жем шөбін беруден бастап, қиын жоюға дейінгі кезеңдер автоматтандырылған жүйемен басқарылады. Сауылған сүтті тереңдетіп өңдеу жобасы құрылып жатыр. Бұл инновациялық жоба, инновациялық технология болады. Қазір бізде таңдау тұр. Ол голландиялық немесе германиялық жабдықтар. Демек, өз технологиясымен шетелдік инвестор қосылатын болады. Өндірілетін өнімдердің бірі сары май. Өңірде сүт өнімдерін шығаратын 4 зауыт бірнеше шаруа қожалығы бар. Олардың бәрі шикізат тапшылығын көріп отыр. Сары май өндірісіне көп мөлшерде сүт қажет. Сондықтан сүт өңдейтін кәсіпорындар үшін бұл шығыны көп сала. Инвесторлар жаңа ферма нарықтан өз орнын табатынына сенімді. Ақтоғайдан шығатын сүт өнімдері келешекте шетелдерге экспортталуы мүмкін. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар облысынан.
Үй алдындағы қоқыс жәшіктердің апталап тазаланбауы ақтаулықтарды қынжылтып отыр. Бұл мәселе Каспий жағасындағы қаланың барлық шағын ауданда кездеседі. Тау төбесінде болып жиналған тұрмыстық қалдықтар қоқыс тасыйтын көліктің қорабына да сыймайды. Артылғаны мал құстың жеміне айналып, көше жиегінде шашылып жатады. Қала билігі енді әр үйге емес, ықшам ауданда бірнеше жерден қоқыс жинайтын орын ашуды жоспарлап отыр. Сәйкесінше тарифтің де бағасы көтерілуі мүмкін. Қазір қаладағы әр үйдің жанында екі дүкеннен бар. Күнделікті түрде бос қағаз қораптары мен бұзылған тағамдар осында тасталады. Бұған тұрғындардың күн сайын лақтыратын тұрмыстық қалдықтарын қосыңыз. Нәтижесінде қоқыс жәшіктері тазаланған күні-ақ аузы мұрнынан шығып толып қалады. Уақытында алынбағасын қараусыз жүрген ит, түйе мен жылқы айналасын шашып кетеді. Тасталған темекі тұқылдарынан бұл жәшіктер жиі өртенеді. Қаланың төменгі бөлігіндегі үйлер әсіресе жазда жасыл желекке көмкеріліп тұрады. Өйткені тұрғындар өз күшімен тал көшеттермен гүл егуді әдетке айналдырған. Әкімдіктің уәделі мерзімін күтпей, балалар ойын алаңдарын жөндеп алып та жүр. Өскіндерді де өздері суарады. Тек қоқыс мәселесін бір жола шешуге шамас жетпей қойды. Приезжает машина, и қоқыс таситын машина келеді де жәшіктерді қорабына сыйғанша төгеді. Ал жанындағы жатқан қалдықтарды жинамайды. Серіктестікке хабарлассақ, біз тек жәшіктердің таза болуына ғана жауаптымыз деп тұтқаны қоя салады. Сонда өзіміз тазалауымыз керек пе? Дүкен иесі заңды тұлға ретінде тіркеледі. Онда неге қосымша жәшіктер қойылмайды? Вот это список должников. Здесь более 50 тысяч абонентов, которые должны в общую сумму больше 100 миллионов тенге. Мәселенің екінші жағы да бар. Коммуналдық мекемеге қарызы шаш етектен тұрғындар қоқыс шашықтерінің тазаланбауына бас ауыртпайды. Егер берешек қайтарылса, арнай автокөлік паркын жаңартып, қосымша жұмыс орындар ашылады. Ең бастысы тариф көтерілсе, қызметкерлер жалақысын көтеруге де дайынбыз, дейді кәсіпорын басшысы. За весь период работы компании. Компания құрылған 5 жылдың ішінде қала халқының қарызы 100 миллион теңгеден асып кетті. Қазіргі тариф адам басына 250 теңге. Бұл кем кетігімізді түзетуге жеткіліксіз. Біз қоқыстарды полигонға жеткізіп береміз. Әрі сол жерде сақтауға ақы төлейміз. Экологиялық кодекс талаптарына сәйкес, тапсыру алдында тұрмыстық қалдықтарды іріктеп беруге тиіспіз. Оған қосымша шығындаламыз. Дизель отын бағасы да шарықтап барады. Көліктерге қосалқы бөлшектер елімізде жоқ, сырттан алдыртамыз. Айта кетейік, қоқысты тазалауға Шымкент халқы 390, Алматыда 560 теңге, Нұрсұлтан тұрғындары 600 теңге төлейді. Ал Ақтауда қордаланған мәселелер қазіргі тариф. Адам басына шаққанда 502 теңгеге көтерілсе, шешіледі деп айтылды. Бұл пікірмен халық қалаулары келіспей отыр. Коммуналдық төлемдердің көтеру бұл халықтың қалтасына түседі. Қарапайым халықтың жалақысы өсіп жатқан жоқ. Бізде мынау қатты қалдықтарды, қоқыстарды өңдеу жоқтың қасы. Әкімдіктің қызметкерлерінің сөзінше инвесторлар табылып, бүгінде қажетті құжаттарды дайындалып отыр. Ал әзірге, мысалы, қанша коммуналдық шығындардың төлемақысы көтеріліп жатыр, бірақ оның қызметінің жақсарғанын мен байқамаймын. Жергілікті билік қала аумағынан қоқыс шығаруды әлемдік тәжірибеге енген тәсілді қолданып көрмекші. Шаһар әкімі орынбасарының айтуынша, жақын арада 500 қоқыс жәшігі сатып алынады, бірақ олар бұрынғыдай үй маңына қойылмайды. Осы жаңа үлгіде жасағымыз келеді. Тағын ауданда 5-6-7 жерде шоғырланған 40-30 контейнерден құралған жаңадай арнайы жер болады. Барлық елдерде осы қарастырылған. Ақтауда тұрмыста қатты қалдықтарды шығарумен 9 компания айналысады. Соның 4-еуі жеке, қалғаны заңды тұлғаларға қызмет көрсетеді. Барлығы да тарифті қайта қарауға әкімдікке өтініш білдіріп отыр. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, хабар 24. Ал Байқоңыр қаласында кеңес одағынан бері алғаш рет коммуналдық жүйелер жаңғыртыла бастады. Биыл Жұлдызды қалашықтағы тозығы жеткен 11 шақырымнан астам кәріз жүйесін жаңалау жоспарланған. Қазіргі уақытта 23 көпқабатты үй мен бір мектептің 4 шақырымға жуық құбыр ауыстырылған. Қалған жұмыстар жыл соңына дейін аяқталмақ. Жалпы қалада 23 шақырым су және кәріз жүйесі бар. Көп жылдан бері қолданыста болған осы құбырлар соңғы кездері жиі істен шыға бастаған. Жобаның екінші кезеңінің сметалық құжаттары мемлекеттік сараптамадан өтіп жатыр, дейді мамандар. Қазіргі таңда екінші кезегі мемлекеттік сараптаманың қарауында осы айдың 25-26-ларына оң қорытындысын аламыз деп жоспарланып отыр. Екінші кезекте біз толығымен су жүйелері мен кәріз жүйесін, оның ішіндегі напорный канализация дейміз, соның бәрі екінші кезекте қаралған.
Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде кездескенше, басты ақпараттарынан алыстамаңыздар.